Енді Түркістан мен Стамбул арасында жүк таситын ұшақ қатынайды. Бүгін Қазақ Карго компаниясының жүк тиелген ұшағы облыс орталығындағы халықаралық әуежайға қонбақ. Дәл осы тарихи оқиғаның басы-қасында біздің тілшімізде жүр. Бағдаулет, алғашқы рейспен қанша тонна жүк келді? Өзің баяндап берсең. Түркиядағы тарихи шахар мен Түркістан арасында жаңа әуе рейсі, бұл әуе рейсінің жөні бөлек, өйткені алғаш рет осы Анадолы еліндегі әлем танитын тарихи шахар мен біздің қаламыздың аралығында аптасына 2 мәрте рейспен 37 тонна жүкті тасуға қауқарлы ұшақ қатынайтын болады. Бұл 4 жылға жуық тарихы бар әуежайдың тарихындағы ең бір елеулі оқиғалардың бірі десек артық айтқанымыз емес. Дәл қазір мінекей осы жүк тиелген ұшақ қазір ғана Түркістан әуежайына келіп қонған жайы бар. Осы аймақтағы логистика саласына жауапты мамандар бұл ұшақты күтіп алу үстінде. Айта кетейік, алғашқы рейспен Түркиядан киім-кешек жеткізілген көрінеді. Бұл рейс аптасына 2 рет қатынайтын болады. Бұл рейстің тағы бір тиімді тұсы Түркия мен Қазақстан арасындағы сауда байланысты нығайтуда және импорт пен экспорттың өсуіне үлкен өзгеріс енгізбек. Құрметті көрермендер, осы жаңа рейс арқылы көптеген тауарларды Түркияға жеткізуге және де Түркиядан тауарға тапсырыс беруге мүмкіндік ашылмақ. Мінекей кәсіпқа менде бар ақпараттардегі әзірше қосымтай сөз тізгінін біздеріңізде. Құнды ақпаратың үшін рахмет, әріптес.